Таңғы асқа бір затты жеп шаршасаңыздар, балаларыңызға шаршаса, онда сіздер осы панкейк менің рецептпен жасасаңыздар, өте қатты қуанып қалады. Алдағы уақытта менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен 2 жұмыртқамызға қантымызды қосып, венчикпен немесе вилкамен әбден араластырып аламыз ерігенше. Осы кездерге сіздерге бір үндеу жолдағым келеді. Менің YouTube каналым ары қарай дамысын десеңіздер, қазақтың YouTube'ын қолдап кетіңіздер. Лайк, коммент басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Әбден араластырып болған соң, біз майымызды ерітіп, үстіне жылы сүтімізді құйып, араластырып, жұмыртқалы массамызға құйып, тағы да әбден венчикпен араластырып алатын боламыз. Әбден араластырып болған соң, арнайы ұнымызды сетудан өткізіп алдым. Оның үстіне 1 қасық разихитімізді қосып, жұмыртқалы массамызға аз-аздан 3 бөлікке бөліп, осылай араластырып алдым. Сіздердің ұндарыңызға байланысты, кейде ұн өте суды қажет ететін болады. Сондықтан соңында осында массаға қараңыздар, сәл қоюлау болып шығады, қатты сұйық болып кетпесін. Дайын болды. Енді бұның үстіне мен ванилин қостым. Сіздер қоспасаңыздар да болады. Иісі өте керемет болу үшін. Дайын болған соң, қызып тұрған табада, табамыз өте құрғақ болуы қажет. Осылай салдым, дөңгелетіп, үстін сәл басып, газымыз баяу болуы қажет. Осылай қойдым. Төбесі сәл көпіріп шыққаннан кейін аударып аламыз. Өте воздушный болып піседі. Аз уақытта көтеріліп, уайымдамаңыздар, 10 минутта пісуі қажет, іші піспей қалады деген жоқ. Өте керемет, воздушный, тәтті, иісті айтсаңыздар, менің рецептімен жасап көріңіздер. Оны сән десеңіздер де болады, сән демесеңіздер де болады, тәтті болып шығады. Сгущенкамен, вареньемен жесеңіздер де керемет болып шығады. Менің YouTube каналыммен бірге, менімен бірге жасағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Жаңыл Үсенқызы.